Сәлем, достар! Сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін сіздерге өте керемет схема жайлы айтамын. Ол схеманы қолдана отырып, ешқандай ақша салымсыз күніне 7-8 мың ақша табуыңызға болады. Егер нағыз ақша тапқыңыз келсе, видеоны толығымен көргеніңіз дұрыс. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басыңыз, каналға подписка жасаңыз. Ал, достар, осы схемадан ақша табу үшін YouTubeқа біз AliExpress деп жазамыз. Одан кейін қарап тұрсаңыздар, 8 сағат бұрын салынған видеода 10 мың просмотр бар, 2 күн бұрын салынған видеода 173 мың просмотр бар екен, ал бір апта бұрын салынған видеода 323 мың просмотр бар екен. Енді осыдан қалай ақша табамыз деген сұрақ келеді. Сол үшін, мысалы, біреуіне кіріп көрейік. Мысалы, осыны көрейік. Одан кейін видеоны паузаға қоямыз, бізге керек емес оны қарап. Ал енді, достар, видеоның астын қарайтын болсаңыздар, описаниясында, мысалы, мына жерде «Еще» деп басайық. Қарасаңыздар, барлық видеодағы заттар мына жерде көрсетілген описаниясында. Одан кейін әрқайсысына ссылка қойылған екен. Яғни осы видеоның авторы әрбір сатып алынған осы заттардан процент ретінде ақша табады. Былай қарап тұрсаңыздар, осы видеода 335 мың просмотр бар. Осыдан хотя бы 1,5-2 мың адам сатып алатын болса, соның әрқайсысынан осы автор каналдың жақсы ақша табады. Енді қалай ақша табамыз деген сұрақ келеді. Мысалы, кіріп көрейік. Ал міне, осы сайтқа кірдік. Одан кейін, мысалы, клиенттер осы сайт арқылы өздеріне осы затты сатып алатын болса, каналдың авторы, міне, мына каналдың авторы осы бағадан 3-4 пайызын алады. Егер де осыдан 500-600 адам алатын болса, өте қомақты ақша табуға болады екен. Ал енді ол біріншісін көрдік. Ары қарай қарайтын болсақ, мысалы, мына жерде 173 мың дейді, оны да көрейік. Описаниясын қарайық. Бұл жерде де жаңағы автор екен. Ол да, мысалы, описаниясына жаңағы заттар, видеодағы заттардың барлығын көрсеткен екен. Осы арқылы ақша табады. Ал енді біз қалай ақша табамыз деген сұрақ туындайды. Ол үшін мына жерде AliExpress дегенді қалдырамыз. Одан кейін мына жағында, сол жағында «Фильтр» дегенге кіреміз. Одан кейін, достар, қараңыздар, мына жерде «Лицензия Creative Commons» деген бар, осыған басамыз. Достар, сіздерге дұрыстап түсіндіріп кетейін. Біреудің видеосын алған кезде осы «Лицензия Creative Commons» дегенге басамыз. Яғни осы авторлар осы видеоларды өзімізге жүктегеніміз үшін олар қарсы емес, бізді осы үшін YouTube блокировкаға тастамайды. Сондықтан да біз осы видеоларды өзімізге жүктеп алуымызға болады екен. Мысалы, достар, мына видеоны қарап көрейік. Достар, қарап тұрсаңыздар, осы видеоның авторы да өзінің видеосының астында описанияға осы AliExpress-тің ссылкаларын қойған. Яғни бұл автор да осы арқылы жақсы ақша табады. Енді біз осы видеоны өзімізге жүктей аламыз. Ол үшін YouTube'тың мына үстіңгі жағында, мына YouTube деген жерден басталады, SS дегенді екі рет бассақ, біз осы видеоны өзімізге жүктей алады екенбіз. Міне, «Save from» деп шықты жаңағы видео. Одан кейін «Скачать mp4» деп тұр, 720, міне, 720. Одан кейін «Скачать» дегенді басамыз. Енді, достар, осылай бізге де ақша табу үшін біз не істейміз? Осы жерден өздеріңізге ұнаған видеоны жүктеп аласыздар. Одан кейін өздеріңіздің осындай YouTube каналдарыңызға осы видеоларды салып, описаниясына, қазір сіздерге түсіндіремін, дұрыстап қараңыздар. Поискта өзімізге Адмитат деген осы сайтқа кіреміз. Одан кейін регистрация жасаймыз. Мысалы, қарап тұрсаңыздар, кешегі күні максимальный заработок деп тұр, 41 500 доллар ақша табылған екен. Ал енді одан кейін қарап тұрсаңыздар, мына жерде, міне, AliExpress деген бар, осыған басамыз. Яғни біз осы партнерка арқылы ақша табуымызға болады. Сіздерге регистрация жасайсыздар. Одан кейін ары қарай қарайтын болсақ, мына жерде, міне, «Преимущество для веб-мастеров» дейді. Біз веб-мастерміз. Процент подтверждения более 90% деп тұр. Барлық геомен жұмыс жасайды екен, барлық елдермен былайша айтқан кезде. Одан кейін, достар, мына жерде «Категория» деген бар. Қарап тұрсаңыздар, мобильный телефоныға 2,3% ақша төлейді екен әрбір сатылымнан, планшетыға 2,3 төлейді екен, товары для дома, товары для сада 7% ақша төленеді екен. Ары қарай қарайтын болсақ, женская одежда, мужская одежда, осыны көп елдер алады, оған заказ береді. Сондықтан бұл жерде де 6,9% төленеді екен. Ары қарай мына жерде детская одежда бар. Одан кейін «Все остальные категории» 5% ақша төленеді. Егер де сіздің каналыңызда 50 мың, 70 мың просмотр Жиналса, одан өте көп ақша табуға болады екен. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, жай ғана осындай видеоларды салған үшін 194 мың, 383 мың дейді, 330 мың просмотрға дейін бар екен, мысалы. Сондықтан да сіз де осылай осы партнерка арқылы ақша табуларыңызға болады. Сонымен қатар, достар, қарап тұрсаңыздар, мына жерде «Тарифы» деп тұр, одан кейін «Hot Products» деген бар. Мына жерде 3-тен 69%-ға дейін әрбір сатылымнан төлейді. Өздеріңіз қарап тұрсаңыздар, кейбір товарларға сіздерге 50-60%-ға дейін төлеуге олар дайын. Сондықтан да сіз өте жақсы ақша табуыңызға болады. Ал енді біз осы жерде ең астында осыған кіру үшін «Подключиться» дегенді басамыз мына жерде. Одан кейін ары қарай мына жерде өзіңізге ұнаған видеоны алып, мысалы, мына видеоға кірейік. Мына жерде заголовокты өзіңізге кішкене ұнайтын қылдырып өзгерткеніңіз дұрыс болады. Одан кейін мына жерде описаниясына өзіңіздің ссылкаңызды қойып, сол товарларды қайтадан салып шығасыз. Одан кейін адамдар көріп, мысалы, ұнаған товарын заказ береді. Сонда сізге осы сайт арқылы ақша төленетін болады. Достар, сонымен қатар қосымша, мысалы, қазір жаз уақыты, егер сізде өзіңіздің велосипедіңіз болса, осылай обзор жасап, видео түсірсеңіз өзіңіздің велосипедіңізге, одан кейін салып қойсаңыз, ода өте көп просмотр болады. Мысалы, қарап тұрсаңыз, 3 апта бұрын салған екен, 33 мың просмотры бар. Осы видеоға кірейік қазір. Енді қарап тұрсаңыздар, видеоның астында ссылкасында Алиэкспрессқа ссылка тұр. Сол сияқты сіз де, мысалы, өзіңізге велигіңізге ұқсас ссылканы салсаңыз болады. Одан кейін адамдар заказ берген кезде сіз одан өте жақсы ақша табуыңызға болады екен. Ал осылай, достар, сіздер күніне 7-8 мың теңге ақша табуларыңызға болады екен. Одан кейін ол ақша күн сайын өсуі де мүмкін. Сондықтан да осы схеманы өздеріңізге қолдануыңызға болады. Сіздермен болған Дәулет Бисұлтанов. Осы видеоға лайк басыңыз, каналға подписка жасаңыз. Апта сайын екі жаңа схема видеолар шығып тұрады, сондықтан да жіберіп алмаңыз. Және де, достар, егер көрмесеңіз, осы видеоларды да көріп шығуларыңызға болады. Сіздерге көп рахмет, сау болыңыздар.